Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Біз сіздермен бүгін өзіміздің дәрістерімізді әрі қарай жалғастырамыз. Соның ішіндегі бүгінгі біздің тақырыбымыз бұл 16-шы ғасырдың бірінші жартысындағы Қазақ хандығы. Және де біздің бүгінгі тақырыбымызда қаралатын сұрақтарымыз. Қасым ханның саяси портреті. Бұл хан тұсында өздеріңіз білетін Қазақ мемлекетінің ең күшейген кезеңі дейміз. Одан кейінгі Қасым ханның өзбек хандармен қарым қатынасы, Қазақ ноғай байланыстары және Қазақ мағол қарым қатынастарына көңіл бөлеміз. Соныменен Қасым хан деген кезеңде негізгі Қазақстан тарихының оқып жүрген, кез келген оқушы болсын, немесе Қазақ елінің тұрғыны болсын, Қасым ханды сұраған кезінде Қазақ хандығының ең ірі хандарының бірі болды деп жауап береді. Қасым хан 1445 жылы дүниеге келген дейміз. Ол атақты Қазақ хандығының негізін қалаған Жәнібек ханның үшінші ұлы. Ал анасы Жахан бегім болса, бұл Шайбани ханның бауыры Махмұд Сұлтанның шешесінің туған сіңлісі болатын. Шайбани деректемелерінде Қасым Сұлтан Қыпшақтың белгілі сұлтандары мен даңқты баһадурлерінің бірі және бұрындық ханның атты әскерінің басшысы деп мәліметтер келтірілген екен. Қасым ханның ел билеген уақыты туралы әртүрлі пікірлер бар. Кейбір тарихшылардың айтуы бойынша Қасым хан таққа 1509 жылы келді деп мысалға Нұрлан Алтағаев, кейбір тарихшылар 1511 12 жылы келді деп, ал қайтыс болған уақыты бойынша дәл сол сияқты 1521 жыл 1523 жыл деген негізгі әртүрлі пікірлер айтылады. Енді осы Қасым ханның билікке келу туралы айтатын болсақ, естеріңізге түсірейік та, Қазақ хандығының ірі билеушілерінің бірі Қасымның алдындағы бұл бізде бұрындық хан болатын. Бұрындық хан деректер бойынша 1473-1474 жылы билікке келген болатын, 30 жылдай ел басқарды деді. Бірақ ол өзбектің Шайбани ханымен одақтас болып, соңғы жылдары деді, ол шайбанидтерге қарсы соғысты басқара алмады деді. Сол 1506-1510 жылдары өзбектердің жорықтары басталған кезеңде бұрындық хан оларға қарсы тұрмай сөйтіп Жәнібектің ұрпақтарыменен тайталасқа келді дейді. Бұрындық хан тұсында негізгі Жәнібектің ұрпақтары саяси аренаға шыққан болатын. Бұрындық хан 11-нің соңғы жылдарында Самарқандқа кетуге мәжбүр болды. Негізгі бұрынды ханның шайхым Санжар Жахан, Жахан бақты кімсін деген 4 ұлы және бірінші қызы болады. Оның Дәдім ханым деген қызы Жәнібек ханның немересі болашақта Қазақ ханы Шығай сұлтанға ұзатылған. Міне бұрынды хан деді, өмірінің соңғы жылдарында осы Самарқандқа кетіп тақтан айырылған болатын деді. Енді сол Самарқандта Мехр Сұлтан ханым деген қызына кетеді деді. Енді осы Мұхаммед Хайдар Дулатидің Қасым ханға берілген негізгі характеристика тоқталатын болсақ, Қасым Сұлтан хандықтағы билік пен күштің іс жүзінде өз қолында екенін білгенімен дейді, көреген саясатшы ретінде ол сақ болды. Жағдай мәселенің шешілуін тездетуге мүмкіндік беретін жерде шыдамдылық пен аңысын аңдай білді деп негізгі суреттейді. Қасым ханның билікке келуі жаңа біз айтып кеттік, ол туралы бірнеше пікірлер бар деді. Міне біздің Қазақстан тарихындағы қалыптасқан пікір бойынша Жәнібектің ұрпағы дейді, 1511 жылы күзде билікке келді деді. Міне сол уақыттан бастап Қасымның негізгі жұлдызы жанды деді. Ал қазақстандық тарихшы Нұрлан Алтағаевтың айтуы бойынша Қасымның билікке келген жылы 1509 жыл. Материал по истории казахских ханств деген осы деректе Қасым туралы былай дейді. Қасым хан Дешті Қыпшақтың басты билеушісіне айналды. Жошы хан дәуірінен кейін
Ұлы далада күші мен билігі арқылы әйгілі болған екінші адам осы қасымет деп негізгі оған осындай суреттеме береді. Сол кезеңдегі ортағасырлық авторларымыз Бинаи, Ибн Рузбехан, Бабыр, Хандемир, Мырза Хайдар сияқты замандастардың пікірлеріне қарағанда Қасым хан жүйрік атты жақсы көрген, оларды жақсы айыра білген, әскери таланты мен жеке басының ержүректілігі мен өзгелерді өз соңынан ерте біліп өзінің сол қабілетімен көзге түскен еді. Міне сөйтіп жас кезінен бастап Қасым ханды сол кезеңдегі билеушілер ірі тұлға ретінде мойындаған екен. Енді қазақ тарихындағы өздеріңіз білетін ең қиын қыстау кезең 15-ші 17-ші ғасырлардағы бұл қазақ өзбек соғыстары, ал 17-ші ғасырдан бастап батыс шығыстан ойраттардың жоңғарлардың қазақ даласына негізгі жасаған жорықтары. Міне сол 15-ші 17-ші ғасырлардағы қазақ өзбек соғыстарының негізгі себебі бұл Сыр аймағы мен Түркістан қалалары болатын. Екі жақта өзбектер де қазақтар да бұл аймақты өз қолына ұстағысы келді. Неге? Өйткені Сыр өңірі Дешті Қыпшақтың ірі тірек пункттері орналасқан аймақ болатын. Одан кейінгі Сыр өңірі арқылы Орталық Азия мен Шығыс Түркістанға сауда керуендері өтетін. Ал сауда керуендері өтті деген сөз бұл экономикалық күшейді деген сөз де. Әрбір келген керуен басшы сол кезеңде мемлекеттің басшысымен немесе ұлыс басшыларымен кездесіп өзінің әртүрлі сыйлықтарын тартатын болған. Сыр алқабы Қаратау баурайлары қазақтардың қысқы қонысы орналасқан жер болатын. Және де жошы ұрпақтары Ұрыс ханның ордасы орналасқан жер осы Сыр өңірі. Сондықтан да қазақтар ол жерлерді шайбанидтерге негізгі беруден бас тартқан болатын. Ал мәуереннахр билеушілер үшін Сыр өңірі бұл Шығыс Дешті Қыпшақ көшпенділерінің шапқыншылығына қарсы қор аңызды шеп болды. Және де жаңа айтып кеткендей бұл керуен жолдары орналасқан аймақ, яғни бұл мемлекеттің күшеюінің бір жолы осы керуен жолдарын өз қолында ұстау болатын. Енді Қасым ханның өзбектермен қарым қатынасына келетін болсақ, 1504-1510 жылдары Мұхаммед Шайбани қазақ даласын 4 жыл ұрсын. Міне сол кезеңде ірі жорықтардың бірі 1509 жылы болған еді. Бұл кезеңде Жәнібек ханның ұлдары Жаныш Сұлтан мен Таныш Сұлтан аймақтары тоналып, енді олар өздерінің ағалары мен інілерін көмекке шақырған болатын. 1509-10 жылдардың қысында Мұхаммед Шайбани Қасым ұлысына қарсы бет алып, Ұлытауға дейінгі жерлерді өзіне қаратты. Қасымның ордасы тоналады. Бірақ Қасым тез арада негізгі өзіне күш жинайды. Сөйтіп өзінің бас қолбасшысы етіп Мойынсыз Хасан атты қолбасшыны тағайындайды. Қасымның әскері шайбанидтерге қарсы тұрады да негізгі өзбектер жеңіледі. Хорасанда болған кезінде Шайбани хан жаңа парсы мемлекетінің негізін қалаушы Исмаил шахтан аттанысқа шыққан туралы хабар келеді. Ол тез арада сол аймақтарға, Түркістанға, Ташкентке, Әндіжанға өзінің адамдарын жібереді. Осы облыстардың билеушілері мен сұлтандарын өз әскерімен бірге күш қосу үшін дереу Мервке келуді талап етеді. Бұл негізгі шайбанидтер үшін бір қиын кезең еді. Сол 1510 жылы қарашада Иран шахы немесе финиттер дейміз, Исмаил әскері айлакерлікпен Мұхаммед Шайбаниды қақпанға түседі. Хан Мервк түбінде қаза табады. Міне сөйтіп өзбектер мемлекетінде таққа талас басталады да Бұхара, Самарқан, Түркістанның біршама қалаларын Ақсақ Темірдің ұрпағы Бабыр өзіне қаратады. Бұл жағдайда да Қасым хан да негізгі Қазақстанның оңтүстігін өзінің қолында ұстап қалу үшін бүкіл күшін салады. Ол көп кешікпей Сыр өңірінің ең
оңтүстігінде қаласы Сайрам қаласын негізі өзіне қаратады және көп кешікпей осы аймақтағы ірі қала Шаш немесе Ташкент қаласыны өзіне қарату үшін әрекеттерін бастайды. 1512 жылы Шайбани ханның немересі Убайдалла Сұлтан Құлмелік маңында шайқаста Бабырды жеңеді. Бабыр болса, одан Кабулға қашуға мәжбүр болады. Содан соң ол өзінің әскерімен Үндістанға кетіп, жалпы тарихтан білетін атақты ұлы моғолдар мемлекетінің негізін қалайды дейміз. Енді осы аймақтағы ірі қалалардың бірі Сайрам қаласы. Қашып кеткен Бабырдың Сайрамдағы адамы, оның өкілі, қаланың әкімі Қаттыбек Шайбанилерге қарсы шыға алмайды. Бірақ қаланы бергісі келмейді. Ол қаланы ұстап қалайын десе күші жетпейді. Сөйтіп ол қаланы негізгі қазақ ханы Қасымға беруге шешім қабылдайды. 1513 жылы ерте көктемде Қасым хан Жетісуда орналасқан кезеңде оған Сайрамның бір топ атақты қала тұрғындары билер келеді де оған қаланың билеушісі Қаттабектің атынан негізгі ұсыныс жасайды. Ол ұсыныс бойынша Сайрамды өзің ал, осы жерде өзің биле деген екен. Қасым хан ұсынысты қабылдайды. Сөйтіп негізгі Сайрам қазақтарға қарайды. Қасым хан Моғолстан шекарасындағы өз қонысынан ірге көтеріп, Талас алқабы арқылы Түркістанға асығыс аттанады, өз жақындарының бірін бұрынырақ жібереді. Қаттабек Сайрамды соған береді. Қаттабек Қасым ханды Ташкент билеуші Шайбани ұрпағы Сүйінші қожаға қарсы аттануға көндіреді. Енді келесі соғыс осы екеуінің арасында болмақ. 1512 жылы сол жылдың екінші жартысында Қазақстаннан Орталық Азияға шайбаниттер Бөрке Сұлтанның ұлдары Елбарыс пен Белбарыс бастаған өзбек тайпалары еді. Олар сефениттерден Ираннан Хорасанды тартып алып, бұл аймақта шайбаниттердің мемлекетін құрады. Мұны сөйтіп, бұл жерде шайбаниттердің өзі бірнеше топқа бөлініп кетеді. Әбілхайыр ұрпақтарымен қатар Бөрке ұрпақтары енді Орталық Азияға ірі күшке айналады. Міне сөйтіп, Орталық Азиядағы жағдай өзгере бастайды. Енді Қасым хан осы аймақтағы билікті ұстау үшін 1513 жылы Ташкентке жорық жасайды да, бірақ сол жорығы осын сәтсіз аяқталады. Сефениттер мен Қазақ хандығында екі бағытта соғысып жүрген шайбаниттер әбден әлсірей бастайды. Енді Шайбанит Ұбайдолла Бабыр мен Исмаил Шахтың әскерін жеңеді. Сөйтіп осы аймақтағы билікті өзінің қолында ұстайтын көздейді де қазақтармен соғысты тоқтатуға шешім қабылдайды. Қасым менен достық қатынастар туралы келісім шартқа отырады. Қасым қыздарының бірін осы өзбек ханына ұзатқан екен. 1514 жылы Исмаил Шахқа қарсы шыққан қазақ өзбек әскері жеңіледі. Бірақ бұл аймақта көп кешікпей шайбаниттер лагерінің арасында түсініспеушілік пайда болады да көптеген өзгерістерге алып келеді. Оны біз сіздермен келесі сабақта қарастырамыз. Бұл соғыс әзірше қазақтар мен өзбектер арасында тоқтағанмен ол Хақназар, Есім хан тұсында да жалғасады. Енді қазақ ноғай байланыстарына келетін болсақ, өздеріңіз білесіздер Қасым ханды қазақ ноғай башқұрт хан деп атағанын естеріңізде. Сол 1460-1530 жылдарында қазақ хандары батыстағы маңғыт жұртынан айырылғысы келмейді, ал ноғайлар билікті жошы ұрпақтарына беруге қарсы болады. Мұны сөйтіп көп кешікпей 1510 жылдары Ноғай мырзаларының жайық ембі аралығын ұстап қалуда қазақ сұлтандарыменен қарым қатынастары шеріне түседі. Яғни бұл болашақ соғыстарға әкеледі дейміз. 1508 жылдың тамызында Ноғай мырзасы Алшағыр орыс патшасы 3-ші Василийге Еділ аймағындағы маңғыттарды бірігіп
басын біріктіріп осы қазақтармен соғысқанын айтады екен. Бірақ сарайшық, өздеріңіз білесіздер, 1504 жылдан бастап бұрындыққа қараған, яғни бұрынғы осы аймақтағы ірі қала үшін ноғайларда көзін тіге бастайды деді. 1513 жылы Қасымның Ташкент пен Түркістанға жасаған жорығында қазақ жасағының құрамында ноғайлардың болғаны айтады. Сол кезеңдегі Бабырдың айтуы бойынша Қасым ханның әскері 300 мыңға жетті деді. Сол кезеңде ноғайлардың бір бөлігі келіп Қасым ханға қосылса, 1519 жылдан бастап қазақ ноғай байланыстары шиеленісе түскен болатын. Енді Қасым ноғайларды түпкілікті өзіне бағындыруға шешеді, яғни үлкен жорыққа дайындалады. Дәл сол кезеңде ноғайлар Қырым ханы Мұхаммед керейден көмек сұрайды. Олар Еділден Қырымға қарай қашуға мәжбүр болады. Дәл осы кезеңде Астрахан ханы Жәнібек Қырым елшісін қамауға алады. Және де осы кезеңде келген ноғайлардың көбісін дейді, олар осы тұтқында ұстайды деді. 1519 жылы маусымда Шейх Мұхаммед Астраханьдар арқылы өз халқымен Қырымға қарай қашады. Бұл кезеңде Астрахань маңында Қажытұрхан маңында ноғайлардың бір бөлігі осы Шейх Мұхаммедке бағынады деді. Қажытұрхан түбінде Қасымның жиені Пулатты өлтіріп, өзі Тархан Астрахан ноғайларының қолынан қаза табады. Саид Ахмет, Жан Мұхаммед, Ибн Мұса бастаған ноғайлар Қырымға келеді. Ал Шағыр Хақназар қолынан қаза табады. Мұны сөйтіп негізгі Қобыланды эпосында келтірген Қыпшақ батыры жайық бойында өлтірілді деген мәліметтер келтірілген. Осы уақыттан бастап Еділден шығысқа дейінгі аймақ қазақ хандығына қарайды. Ноғайлардың көп бөлігі қазақтардың құрамына келіп қосылады. Соның ішінде ноғайлар кіші жүздің құрамында болған екен. Қасымды қазақ ноғай ханы деп атайды. Неге айтып кеттік, Қазақстанның батыс өңірі, Еділ өңірі негізгі осы Қасым хан хандығына келіп қосылады. Сарайшық қаласы Қазақ хандығының астанасы болып тағайындалады. Қасым қыздардың бірі Шейх Мамайға тұрмысқа беріледі. Келесі үлкен саяси аренадағы қарым қатынастар бұл қазақтар мен моғолдардың арасында қарым қатынастар. Естеріңізге түсіріңіздер, біз моғолстан тарихын айтқан кезеңде нағыл дедік, 16-шы ғасырдың басында Жетісу қазақ ханы Қасымға қарады дедік. Міне қазақ хандығының күшеюі қажғарияда жүрген Шағатай ұрпағы Саид ханның Жетісуға қайтуына себеп болады. Ол шабанидтерге қарсы Қасыменен одақ құрғысы келеді. Сөйтіп ол Қасымға осы одақты құрамыз деген кезеңде Қасым хан оныменен келіспейді. Сұлтан Саид Қасым ханның Ташкентке аттанғанын естеді. Онымен бірігіп соғысқа шығу үшін тез арада қалаға жетуге тырысқан екен. Мұны сол кезеңдегі деректерге қарасақ, Ферғана мен Ташкент байлықтарының арасындағы кендірлік деген таудың асуында Қасымның қайтып кеткен туралы хабар келген. Саид хан Ташкентке жалғыз барудан бас тартып кейін қайтады деді. Сол 1513 жылғы күзге қарай ол Шу өзенінің бойында Қасым ханға барып, қазақтар хан шайбанидтерге қарсы жорыққа көндірмекші болады. Бірақ Қасым оған сыпайы түрде бас тартады. Міне сөйтіп 1514 жылдың көктемінде Саид хан Жетісудан шығып шамамен 5000 адам болатын әскерімен Қажғарияға басып кіреді. Онда Дулат әмірлерімен күресте жеңіп шығып, Шығыс Түркістанның орталығы Жаркент тағайындайды. Жергілікті авторлардың тарихи хроникаларында Мағулия, Мамлакат и Мағулия деген Мағол мемлекет деп аталған жаңа мемлекеттің негізін қалайды. Мағолдардың Жетісудан кетуі Қазақ хандығының шекарасын кеңейтеді. Оңтүстікте Сырдарияның оң жақ жағалауына дейін жетіп, Түркістан қалаларының бір бөлігін
қосып алады. Оңтүстік шығысында ол Жетісудың тау етектері мен жазықтарының едәуір бөлігін қамтиды. Солтүстік шығысында Ұлытау және Балқаш көлі өңірінде арқылы Қарқаралы таулардың сілемдеріне дейін жетіп, солтүстік батысында Жайық өзен аңғарына дейін жетеді. Міне сөйтіп осы аймақта Қасым ханның негізгі билігі жүрген екен. Көп кешікпей Қасым ханның негізгі жорықтар кезінде қайтыс болғаны белгілі болады да, енді Қазақ хандығы үшін бірнеше шайбанидтер арасында талас басталады.